Ақтөбе облысында Ойыл өзені жоғалудың азақ алдында тұр. Бір кездері суы сылдырлап аққан өзен құрғап, батпаққа айналып жатыр. Судың тартылуының себептерінің бірі өзеннің ағып кетуіне жол бермейтін топырақ үйінділері. Қазақстан Республикасының экология, геология және табиғи ресурстар министрлігінің өкілдері Темір ауданына аяқтай барып, қазір иесіз қалған бөгеттерді бұзып жатыр. Алдағы сюжетте толығырақ. Темір ауданындағы Ойыл өзенінен 270 келі өлі балық жиналып алынды. Балықтың қырылуы немен байланысты екенін сала мамандары анықтап жатыр. Біздер Ойыл өзенінің мынау Ойыл өзенін экологиялық апаттан құтқару мақсатында осыдан бір жыл болды. Ойыл өзен тобын құрдық. WhatsApp'тан 250 адам, Telegram'дан 2000 адам. Біздің мақсатымыз Ойыл өзенін экологиялық апаттан құтқару. Батыс аймақтағы ең үлкен су салаларының бірінде орын алған жағдай экобелсенділерді алаңдатып отыр. Батпақ жағалау мен өлі балықтарды көру оңай емес дейді олар. Жалпы экологиялық апат екі облыстың тұрғындарын біріктірді. Бөгеттер ешқандай техникалық сипаттамалар нормативке сай келмейді, стандартқа сай келмейді. Су кодексіне жазылған талаптарға да сай келмейді. Сондықтан да бұл бөгеттер түгел бұзылу керек. Себебі Ойыл өзені осы 60 шағын өзендермен демалады. Сонымен флорасы мен фаунасы қоректенеді сумен. Оның ар жағында Қызылқоға ауданында 278 километрде су ағып жатқан жерде қазір мүлдем құрғап кетті. Экобелсенділердің айтуынша, бір кездері Ойыл өзені Қазақстанның ең ұзын өзендерінің ондығына кірген. Оның жалпы ұзындығы 800 шақырымды құрапты. Арна жолында екі ірі су торабы бар. Шлюздерді ашқан кезде су жайылымдарды суару үшін далаға кетеді екен. Алайда қазір су қоймасының жағалауларында өсімдік қаптап кетіпті. Оның үстінде топырақ үйінділері су ағынын ұстап тұр. Ірі фермерлерді аймақтағы ең үлкен өзенді өз еркімен басып алды деп айыптайды. Экспедиция мүшелері ауыл шаруашылығы алқаптарын жалғалаушылар бөгеттер тұрғызып, сол арқылы су қоймасының кебуіне ықпал ететініне сенімді. Осы тексеріс барысында бассейн инспекциясына бізге хат келіп, аудан бойынша 24 бөгет анықталды. Ол бөгеттің біреуі коммуналдық меншікте, құжаттары рәсімделген. Қалған бөгеттер бойынша біз 9 бөгеттің меншік иесі жоқ болғанына байланысты әділет органдарына хат жіберген болатынбыз. Соның ішінде 24 бөгеттің үшеуін біз қазір бұзып тұрмыз. Ойыл Ақтөбе облысындағы жойылу қаупі бар жалғыз өзен емес. Экологтар аймақта барлық су қоймалары құрғап жатқанын айтып, бірнеше жылдан бері дабыл қағып келеді. Ғалымдар жергілікті өзендерді құтқару жолын ойластырып жатырғанда, белсенділер өздерінің арнайы жобаларын жасап, іске асырғысы келеді. Олардың бастамасы ведомствода қолдау тапса игі еді. Еркебұлан Серікұлы, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТТК 42 телеарнасы, Ақтөбе облысынан.